Мәншүк Мәметова монологы. Мен Мәншүкпін, солдатымын майданның. Танырмысың, естіп пе едің атымды? Ұзақты күн аңдыстық, қулығыңды асыруға тырыстың. Ақырында көзін тауып құлаттым. Дәл түбінен тигізіппін құлақтың. Бұл да менің сыйласымның біреуі, темір крест тағынған. Аңғардың ба, кімнің атқыш екенін? Жата бер сен, қалсын енді кектестік, өлген жауға жерім менің жетеді. Сен де маған мәлімсің. Әрине, сен келген жоқсың қыз қолынан өлуге. Келгенсің сен біздің елді күйрете бір жеңуге, музыкалы салтанатпенен өтуге. Бірақ оны тәңірім тағдырыңа жазбапты. Неткен жым-жырт, тына қапты барлығы. Зеңбіректің күйген даусы қарлығып, тоқтағандай айқайлауға жарамай. Тек мына бір-ақ қайыңның жапырағы күбірлейді, күрсінеді, жылайды. Әлдекімге өмір, бақыт сұрайды. Мама, мама, күнім деген сенсің ғой, әрең жетті-ау әлсіреген дауысың. Тек жыламашы, шыдап бақшы, елсің ғой, бар емес пе еді бір еркектей намысың. Сағындың ба? Мен де сені сағындым. Қандай ана сағынбайды баласын? Мама, жүрегімде жалғыз өзің ғанасың. Папа менің айыпталған жазықсыз, бір жаладан жау семьясы атандық. Мама, сақ бол, кетпесінші сындырып, аяу білмес жүрегі тасқа толды. Мама, жүрегіңді сақтай бер, мен де саған оралғанша ынтықпын. Оралмасам, қош, сау бол.